жапонияның асака қаласында ірі қойма өртеніп оның түтіні бүкіл қалаға тарады 20 мүн шаршы метрде аумақты от шарпыған nhk телекомпаниясының хабарлауынша өрт басталғанда қоймада жүз шақты адам жұмыс істеп жатқан олардың барлығы аман есен сыртқа шығып үлгерді жауды жау ауыздықтауға 64 өрт сөндірушімен мен бір тікұшақ тартылды орталықта бос картон жа жануынан өрт басталған